төртінші тақырыбымыз зерттеудің теориялық әдістері әдебиеттерге шолу жасау жоспар педагогика әдіснамасы туралы анықтамалар педагогикалық зерттеулерге қажетті әдіснамалық тұрғылар мен ұстанымдар педагогикалық әдіснама бұл педагогикалық шынайлылықты тану мен қайта түрлендіру принциптері формалары мен процедуралары туралы ілім тең мағынада әдіснама нақты ғылымды танымның ғылыми әдістер жиынтығы немесе ғылыми әдіс туралы ілім бұл журавлевтің түсіндірмесі бойынша ал әдіснаманы бұл өзара байланыс иерархиясы бар ғылым әдіснамасы бар педагогика әдіснамасы бар дидактика әдіснамасы бар білім беру іс әрекетінің әдіснамасы бар білім беру мазмұнының әдіснамасы бар жалпы краевскийдің педагогикалық әдіснама туралы анықтамасында әдіснама құрамына педагогиканың өзінің теориясының проблемасын жатқызады яғни педагогикалық білім түрлері оның басқа ғылымдармен байланысы ең алдымен психология мен мектеп тәжірибесіндегі дидактикалық білімді қолдану мәселелері деп есептейді ол бір жағынан әдіснама пәнінің өресін кеңейтсе екінші жағынан педагогика әдіснамасына берген анықтамасына тарылтады педагогика әдіснамасы пәні педагогика ғылымында педагогикалық шынайылық пен оның көрінісінің арасындағы қатынасты тұжырымдайды ал данилов болса педагогикалық әдіснама педагогикалық теорияның бастапқы ережелері негіздеу мен құрылым туралы дамыған қоғам жағдайында үздіксіз өзгеріп -сіз тұратын педагогикалық шынайылықты дұрыс көрсететін білімді алу тәсілдері мен принциптері туралы білім жүйесі деп тұжырымдайды ал загвианский болса педагогикалық әдіснама ғылыми техникалық зерттеулердің бастапқы ережелері құрылымы функциялары мен әдістері туралы ілім деп айтса бізде теориялық талдау дегеніміз педагогикалық құбылыстың кей тараптарын белгілерін ерекшеліктері мен қасиеттерін біліп қарастыру үшін қажет жеке деректерді талдау мен оларды жүйелі топтарға біріктіреміз әрбіріндег жалпылық пен даралықты ескере отырып ортақ принциптер стандартты оға келеміз талдауды біріктіру процесімен қатар жүргізе отырып зерттеудегі педагогикалық құбылыстың мән жайына енеміз теориялық талдаудың өзі индуктивті және дедуктивті әдістерден тұрады индуктивті әдіс дегеніміз ойдың жеке пікірден жалпы ойға өтуін байқаса дедуктивті әдіс жалпы пікірдің жеке қорытындыға келуін айтамыз теориялық әдіс көптеген әдебиеттермен таныс болуды талап етеді жалпы адамтану соның ішінде педагогика классиктарның еңбектері жалпы және арнайы педагогикалық әдебиеттер педагогикалық мерзімді басылымдар мектеп тәрбие мұғалім жөнінде көркем шығармалар педагогикалық анықтама құралдары педагогика және оның сыбайлас пәндері бойынша оқулықтар мен әдістемелік қолданбалар әдебиеттермен танысудың арқасында әр қарай қай кез келген проблема кез келген тақырыпта зерттелмеген проблемамен даулық мәселелерді шешуге болады әдебиеттермен жұмыс істеу әдістерінің түрі сан алуан олардың арасында көбірек қолданылатыны кітап дерек яғни библиография зерттелетін мәселе байланысты іріктеліп алынған деректерді әдебиеттер тізімі ал реферат жинау деп жалпы тақырып бойынша бір немесе бірнеше бір ғылыми еңбектің қысқартылып берілген мазмұны конспектілеу жұмыстың маңызды идеялары мен тұжырымдарына байланысты жан жақты материалдарда мұқият қамтылған жазба аннотация кітап пен мақаланың жалпы мазмұнын қысқаша ақпарат жазу сілтеме беру әдеби деректерге келтлген ой пікіріне санды өзгертпестен мәтінге ендіру әдебиеттерді зерттеу кезінде олар аталдау жасау оларды салыстыру теңестіру жалпыға ортақ ғылыми әдістерді анықтау сияқты жұмыстар жүргізіледі ол қоршаған болмысты тануда үлкен рөл атқарады әдебиет көздерін зерттеу әдісі ғылыми танымның белгілі бір кезеңіндегі зерттеудің нақты мақсаттары мен міндеттерімен анықталады бұл әдістің қажетті әдебиеттерді іздеу әдебиет материалдарына алдын ала талдау жасау оқу мен жазып алу техникасын ескеру тақырыпты белгілері бойынша жеке картетканың құру әдебиеттерді бір жүйеге келтіріп қолдану әдебиеттерді зерттеу сияқты сатылары бар лекциямызды аралдар әдісімен қорытындылаймыз өзіңіздің эмоциялық күйіңізді белгілеңіз өз ойыңызды қорытындылаңыз назарларыңызға рахмет